Şil ауданында бүгін 40 сайлау учаскесі жұмыс істеп жатыр. Осы аудандағы сайлаудың өту барысын тікелей эфирде ақпараттандырып отырған тілшіміз Қозы Көрпеш Жасаралы студиямен байланысқа шықты. Қозы Көрпеш, сөз кезегі өзіңде. Тағы да қайырлы күн, Бекзат. Біз қазір аудан орталығындағы нөмірі 288-ші сайлау учаскесіндеміз. Аталған учаске аудан орталығындағы нөмірі 127-ші мектеп-лицейінде орналасқан. Мұнда 2038 дауыс беруші бар. Айта кету керек, аталған сайлау учаскесі аудандағы дауыс берушілері ең көп учаскенің бірі. Дәл қазір менің жанымда аудандық сайлау комиссиясының төрағасы Молдабек Дулатов тұр. Молдабек Оразбекұлы. Қазір ауданда өтіп жатқан осынау сайлау процесі қалай өтіп жатыр? Алдымен осыдан бастасақ. Саламатсыздар ма, қайырлы күн сыр халқы. Біздің Шел ауданында пилоттық режимде аудан әкімінің сайлауы бірінші рет өтіп жатыр. Бүгінгі таңға бұл сайлауда 40 сайлау учаскесі жұмыс жасап тұр. Ол 40 сайлау учаскесінде 268 комиссия мүшесі жұмыс жасайды. Бүгінгі таңға осы сайлауға тіркелген сайлаушылар саны 50402 сайлаушының ең қарт 90-нан асқан сайлаушылар саны 56, мүмкіндік шектеулі сайлаушылар саны 289. Бірінші рет бүгін 19 наурыздан бері осы 2023 жылы өткен сайлаудан кейінгі дауыс беретін жас сайлаушылар 690. Енді қазір аудандағы жабық учаскелер туралы айтып өтсеңіз, ауданда қанша жабық учаске бар? Әдетте ондағы дауыс беру процесі түске дейін бітіп жататын. Осы туралы толығырақ айтып өтсеңіз. Ауданда жаңа айтып өттім, өзім жаңа 40 сайлау учаскесі бар дедім. Соның біреуі 291-ші сайлау учаскесі аудандық ауруханада орналасқан. Онда бүгінгі таңға жатқан 80 сайлаушы өз таңдауын жасап, жаңа түске дейін 10:45-ке дейін сайлау қорытындысы шығып, барлық құжаттарын сайлау комиссиялары әкеп өткізіп кетті. Енді аудан бойынша ең шалғай орналасқан учаске қай жерде? Аудан орталығынан қанша шақырым жерде? Онда қанша сайлаушы бар? Аудан бойынша ең шалғай учаске орналасқан бізде Жаназар Батыр ауылы, бұрынғы бірлестік ауыл деп айтамыз. Ол жерде 268-ші сайлау учаскесі 255 сайлаушы бар. Ол аудан орталығынан 93 километр қашықтықта орналасқан. Молдабай Оразбекұлы, ақпаратыңызға рахмет, жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Аудан әкімін сайлау бұл кандидаттармен қатар сайлаушыларға да үлкен жауапкершілік жүктейтіні сөзсіз. Сондықтан шиелілік сайлаушылар елдік істе қарап қалмайды деп сенеміз. Бекзат, менде бар ақпарат осы, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Қозы Көрпеш, шығарылым жалғастырамыз.